Жалғастырамыз. Президент жарлығымен Алматы облысында да төтенше жағдай жарияланды. Коменданттық сағат енгізілді. Бұл жөнінде тілшіміз Қуаныш Қанатұлы тарқатып айтсын. Қуаныш, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, студия. Бүгіннен бастап Алматы облысында да төтенше жағдай жарияланды. Төтенше жағдай кезеңі бүгін сағат 12:30-дан 19 қаңтардың түнгі сағат 12:00-ге дейін жалғасатын болады. Сондай-ақ өздеріңіз көріп тұрғандай, дәл қазір Талдықорған қаласының кіреберісіне арнайы техника қойылды. Бүгіннен бастап қала ішінде жүріп тұруға, көлік қозғалысына шектеулер енгізіледі. Азаматтардың жеке басын куәландыратын құжаттары мен жеке қосымша заттары тексеріледі. Шаһарға кіріп шығу шектеледі. Бейбіт жиындарды, ойын-сауық, спорттық және басқа да бұқаралық іс-шараларды ұйымдастыруға және өткізуге тыйым салынады. Сондай-ақ қару, оқ-дәрі, жарылғыш заттар мен арнаулы құралдарды сатуға тыйым салынады. Айта кету керек, Қазақстан Республикасының бас прокуроры Алматы облысындағы төтенше жағдай кезеңінде барлық заңдылықтарды қамтамасыз етуін қадағалайды. Сондай-ақ Қазақстан Республикасы үкімет тарапынан, үкіметтің резервтік қорынан арнайы қаржы бөлінеді. Мендегі бар ақпарат осы. Студия, сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет, Алматы облысынан тікелей байланысқа қосылған әріптесім Қуаныш Қанатұлы.